Еліміздегі кез келген заң қоғамның одан әрі дамуына септігін тигізуі тиіс. Әсіресе кеден одағы мен жұмысты жетілдіру, кәсіпкерлік кодекс сияқты жаңа қабылданар заңдар халыққа қызмет көрсету саласына серпін беріп, экономиканың өркендеуіне жол ашпақ. Бұл тұрғыда президент үкімет пен парламентке және атқарушы билікке нақты міндеттер жүктеп, бірқатар тапсырмалар берді. Елбасының айтқан мәселелеріне түрлі сарапшылар да өз пікірлерін білдіріп, үн қосуда. Міндеттердің ішінде ең бірінші тұрған мәселе айтатын болатын болса, қазіргі уақытта бірінші кезекте жұмыссыздыққа байланысты халықты еңбекпен қамту, соған байланысты қабылданып жатқан қазір кәсіпкерлік туралы заңдарды жақсы жолға қою. Осының барлығы біздің Қазақстан мемлекетіміздің дамыған елдердің қатарына кіруіне байланысты жасалып жатқан жұмыстарды ары қарай жетілдіру,